6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Бүгін не үшін жинады екен? Барлық дұрыс па? Тағы бояу шашып кеткені сау ма? Бұнда ештеңе болған жоқ. Мен ұйықтап қалған кезде болмаса. Маған үйтіп қарамаңыздар. Мен жәндіктерім кабинетімде. Тағы да мен балаларым шығар я. Мұны айтуға дәтім шыдамай тұр. Қалай айтарымды да білмей тұрмын. Болмаса маған WhatsApp-тан жаз жіберсеңші, өзім айтып берем. Күлетін нәрсе емес. Кеше біздің мектепте ұрлық болды. Ұрлығы несі масқара? Ең жетпеген осы еді. Менің сыныбымдағы балалар ондай емес. Иә. Шығар деп ойлаймын. Егер болса, қатаң түрде жазалайық. Бірақ менің балаларым ондайға бармайды. Иә, біздің мектептің балаларының қолына ондай нәрсе келмейді. Иә. Біз ұрлықшыны дереу табуымыз керек, және де жазалауымыз керек. Мен де біздің мектептің балалар екеніне сенгім келмейді. Бірақ кім біледі? Достарым, көмекке асығайық, адамна жасымайық, жақсылық жасайық. Достарым, болайық мейірімді, болайық айырымды, жақсылық жасайық. Балалық балдыр емінде, жақсылық жасауға ұмтыл. Үлкенге құрмет көрсету әдебінде, кішіге ізетті жан бол достарым. Достарым, көмекке асығайық, адамды жасымайық, жақсылық жасайық. Достарым, болайық мейірімді, болайық айырымды, жақсылық жасайық. Әділ, сенің ондай әдетің жоқ еді ғой. Анашым, қандай әдетті айтып отырсыз? Сен қашаннан бері дастархан басында телефонмен отыратын болғансың? Мынаны айтып отырсыз ба? Жай кеше Мағжан екеміз бір ойынның кезеңін кім бірінші бітіреді деп бәстескеміз ғой. Мен бірінші бітіретін сияқтымын. Қазір соңғы кезең қалды. Боп қалдым. Әділ, сен кеше мектепте не бүлдіріп жүрсің? Ақыры біліп қойыпты ғой. Не айтсам екен? Қой, не болса да өтірік айтпаймын. Мына ойынды да дастархан басында бекер ойнадым. Енді осының кесірінен мектептегі бүлдірген нәрселердің барлығын мойындауға тура келеді. Назгүл Мұхитқызы айтпаймын деген сияқты еді. Әке, сіз қайсысын айтып отырсыз? Ойнап айтамын. Қайсысы несін? Әлде сен шынымен бірденге бүлдірдің бе? Уф, сәл болмағанда жылап жіберер едім. Назгүл Мұхитқызы айтпаған екен ғой. Сасқан ерек артымен жүреді деп. Не айтарымызды білмей қалдық қой. Қойшы тұрар, таң атпастан баланың зәресін алмай. Енді өзің ғой. Телефон туралы бірдеңе айтама десем? Айтпақшы балам, кеше мектепте бірінші күнің қалай өтті? Мектептен көңілді келдің. Не қызық болды? Кеше не қызық болғанын айтсам, сізге қызық болмайды ғой. Ойындап жүрерсіз.
Әзір, айтпайым. А, қызықты өтті. Өзіме жақсы достар таптым. Мектепте қатынады. Оқушылардың жақсы оқуына барлық жағдай жасалғанын көрініп тұр. Мұғалім жерде бірден мені атты. Жаным менің, біз сені мақтан тұтамыз. Тамағыңды жақсылап ішіп алды, мектебіңе бар. Бірақ енді гәрі, дастархан басында телефонмен отырушы болма. Білесің бе, ол өте жаман әдет. Ми асқазанға астың қорытылуы үшін бұйрық береді. Ал сен қазір миыңды мына телефонмен басқа бір жаққа бұрмалап отырсың. Сол себептен миың қандай функция атқарарын білмей жатыр. Асқазаның да дұрыс жұмыс істемей тұр. Анаң дәрігер болса осы. Сол үшін анау телефонды таңатпастан қолыңа ұстамай, миыңды кішкене шаршатпай, апайларының саған берген тапсырмасын ұмытып кетесің. Қой кетейік. Мен сені сабаққа барып тастайын. Әйтпесе, сен де мен де кешігеміз. Жүр. А, мен бүгін Мағжан деген сыныптасыммен барайын деп едім. Мен ше? Сонда сен мені тастап кетпекпісің? Мен болғанда менсіз бару сізге мұнша ауыр тиеді деп ойламаппын. Ойнап айтам. Жарайды. Бара ғой. Бірақ жолда абайлап жүріңдер. Жолдың ортасын кездесе алмай, анау жаяу жүргіншілер өтетін жермен өтіңдер, жарай ма? Алло. А, қазір шығамын, күте тұр. Жарайды, нашым, мен кеттім. Күндеріңізге сәттілік. Кешке жолығармыз ғой. Саған да сәттілік, балам. Келе ғой. Ал, жақсы, балам, бар ғой. Сау болыңыздар. Жолың болсын, балам. Кешегі ойынды әлі бітірмедің бе? Бітіп қалды. Соғын қайнағымына келіп, өте алмай жатырмын. Кешеден бері ойнап жатырмын, өзіңше бітірдің бе? Мағжан, көшеде бұлай телефонға үңіліп жүріп қауіпті. Тасташы болды. Қазір осылай жүріп сабаққа кешігіп қалмайық. Қазір мұнанды бітірмесем, сабаққа зауқым болмай, осын ойлап отырамын. А, Мағжан, кешемен күрес үйірмесем барамды ұмытып кетпін. Оның үшінде қолымызда тиген жоқ. Сабақтан шыққан соң маған бір ескертіп қойшы. Мағжан, қазір сен тастап өзім кете беремін. А, жарайды, жарайды. Сен күресін атасың ба? Иә, өте қатты. Кішкентай кезімнен айналсам. Болашақта олимпиадаға бару жоспарда бар. Сенің жоспарың ірі екен. Айтпақшы, жақында жарыс болады деп естідім. Біздің мектептің атынан жыл сайын жарыс шығады. Оның алдында мен шығатынмын. Содан кейін күрес мен екемес екенін түсіндім. Қойшым ба? Күреске қатысқансың ба не? Иә. Диас келгенсін оңдырмай қадалып, бірден қойып кеттім. Содан бері диасты оныншы жақтыра бермеймін. Сол кезден бастап, чипсі көп жейтін болып кеттім. Бірақ мықты жігіт барған жарысына бірінші орын алып келеді. Сен жарысқа қатысқың келсе, сол жігітті жығуың керек. Басты бәсекелесің, сол керемет үштіктегі диас. Бұрынғы жаттықтырушым айтып еді, бәсекелестік деген өте жақсы нәрсе деп. Осы сөзді әкем де жиі айтады. Бәсекелестік адам дамытады дейді. Неге? Қалай дамытады? Енді бәсекелес адамдар бір-бірімен жарысып, өсе береді, бір орында тұрмайды. Қайта жас сияқты балалардың болғаны қандай жақсы. Мүмкін жарыс жігіт шығар, тіл табысып кетерміз. А, түсінікті. Айтпақ, солардың аттары неге керемет үштік? Енді өзің ойлап қара. Жас күрестен чемпион. Жыл сайын мектепке алтын алып келеді. Ал Мардан мықты баскетболист. Біздің мектептің құрамасының капитаны. Ал Жандос оқу озады. Мұғалімдердің сүйікті оқушысы. Үшеуі бірге қосылғанда керемет үштік болады. Менің ойымша адамдарды олай бөлуге болмайды. Бәрінің жеке қабілеті бар. Бірақ бір жағынан қарасаң басқаларға үлгі болу үшін дұрыс сияқты. Мә! Аяқ кем дауыстыруды ұмытып кетіппін. Жаңа туфлиімді қарамаймын жылтыратып кішкене кепсін деп қойып едім. Қалай жұмысқа кетіп жүрмін?
сен телефонға үңілгенді қоймасаң, әлі талаған әрше ұмытатын сияқтысың. Қалайша састырып алып жүрсің? Аяғыңды аяқтың қалы байқамауға болады. Жаңа анашым дүкенінен тез бар ұста кеп бер деген, аяғым осын лес алып шығып едім. Дүкенінен келіп, аяқ кемді ауыстыруды ұмытып кетіптім. Түу, енді қайттық. Ой, ашулан ба? Одан да барып кез ауыстырып қайтайық. Ай, Мағжан, ай, сондай ұмытшақ болға болам екен. Ата-анамыз дұрыс айтады. Мына смартфон деген нәрсе миыңды шаршатып жібереді. Сіздерге берер кеңесім, мейлінше телефондағы ойынды емес, даладағы ойынды көп ойнаңыздар. Мен де сіздермен бірге далаға шығып ойнауды қолға аламын. Жазғы демалысым ыстық көлді. Біз өзін ездеп жатырмыз. Кубок, Санат, кубок. Енді мен ездеп жатырм. Кубоктың суреті емес, кубоктың өзін іздеп жатырмыз. Қалай болса да табу керек. Ол біздің мектептің ең үлкен жетістіктерінің бірі. Дұрыстап қараңыздаршы, мүмкін бір жерге тығып кеткен шығар. Оны тыққанына не пайда? Кубокты астындағысымен кім алып кетті екен, маған соғызып болып тұр. Бірақ мұны мектеп оқушы жасай алмайды. Оны не істей деген деймін да? Бір түрлі ұрлықшы екен. Сөзді доғарамыз, қараңыздаршы дұрыстап. Опа. Ең бастысы сабаққа кешікпесек болды. Қалай ұмытып кетіп жүрмін? Әйтеу бір кешігіп барыппын кезде осында жағдай болады ғой. Әділ, сен бара бер. Мен жүрем деп, сабаққа кешігіп қаларсың. Мұғалімдерге жаман қырыңмен көрініп қалма. Жоқ, кешіксек екеумізге шегеміз. Ал кешікпеу үшін... Бүгін мен жолым болмайтын күн екен. Әділ, тоқташ! Қайда жақсы емес пе? Аяқ кейімді жұртқаным жақсы ма? Жоқ, мұна аяқ кейімді туфлиге ауыстыруды ұмытып кеткенім. Егер үйден туфлимен шыққанда жүгіріп жүріп байқамай туфлиін жыртып алар едім. Ал туфли мұна аяқ кейімге қарағанда қымбат тұрады. Мәйә, оны ойламап, жайдан жай ештеңе болмайды деген рас екен ғой. Мүмкін біз бүгін сабаққа кешігіп барсақ, ол да жай болмағаны ғой. Жайдан жай сабаққа кешігуге болмайды. Кеттіген тезірек барайық. Тоқташ, Мағжан. Анау балақай неге жылап тұр? Жүрші. Не боп қалды балақай? Сарым үшіп кетті. Енді шар деген шатынды дәмес пе? Байымда ма? Қазір алып береміз. Ұста. Қалай шығып кетіп жүр. Бүгін сабаққа кешігіп баратынымызға 100% сенімдім. Байқа, Әділ, шалбарын жыртып алма. Оны ауыстыратын уақыт жоқ бізде. Қазір балақай, Әділ деген супермен сен шарынды алып береді, Jeez.
жігіттер, бүгін менде күрестен жатты ғой. Жарысқа кім барады екенін анықтайды. Келіп қолдау көрсетесіңдер ғой, а? Ой, Диас, 100% сені таңдайды ғой. 2 жыл қатар жеңдің. Саған сенбегенде кімге сенеді? Білмеймін ғой. Жаңадан келген спортшы балалар бар шығар. Жаңадан келген сол бір әділ ма? Түріне қарасың, күрес емес шахматпен айналысатын деген сияқты. Дұрыстап қарамағансыңдар ғой. Мұғалімдердің айтуы бойынша әділ күрестен Қазақстан чемпион екен. Бір емес, бірнеше дүркін чемпион. Онда саған біздің қолдауымыз қажет. Осы күнге дейін керемет іштік. Әлі ешкімнен де жеңілмеген. Жеңілмейді де. Жеңіліп қалып, керемет іштіктен шығып жүрме. Қой, онда мен барып тағы да дәнделайын. Шынымен ұтылып қалатын жай жоқ. Керемет іштікті әлі ешкім жеңбеген. Жеңбейді де. Иә. Диас, ұтылып қалатын сияқты. Ұтылмайды. Тек жаттығу жақсы болса болды. Сабақ қанша минут қалды? 12 минут қалды, әділ. Бұл. Ұстай ғой. Мақпет аға. Оқасы жоқ. Көмектесу үшін жүрміз ғой. Сабақ үшін жүрміз негізі. Үлгіретін сақымыз кеттік. Жүр кеттік. Мен кешкісін кешігерім. Не айтып кеттің? Мен сені тастамаймын. Жүр, сен де мен де кешікпейміз. Кинодан көрген істеп жатқан емес. Сен нағыз досың. Жүр. Кешіріңіз, байқамай қалдым. Үлгердім ағай тегі. Неге қарап тұрсың? Отырсаң шығызыр мұғалым келіп қалады ғой. Әділ! Әділ! Ау! Қайда қарап тұрсың? Жай, еш қайда. Атаға қарап тұрсың ба? Иә. Сен ол кісі жайлы бір әңгіме естіп бедің? Жоқ. Қандай әңгіме? Қорынышты болса айтпа, түнде ұйықтай алмайым. Ой, сен ештеңе білмейді екесің ғой.
Олай болса тыңда. Бұрында бұл мектептің орында бір үй болған. Ол кімнің үйі десең? Сен қорқып жүрген атаның үйі. Күндердің бір күнінде атаға бір адам келіп, үйіңді сат, орнына мектеп саламын деген. Бұл үйде әкем тұрған, атам тұрған, әкемнің әкесі тұрған. Тоқтай тұрш, атасы мен әкесінің әкесі бір адам емес па? Әкесі, атасы, әкесі, қоясыз. Бір сөзбен айтқанда, туысқандар тұрған ғой деуір. Сөйтіп, ата үйін сатуға түпбегейлі қарсы болады. Бірақ ол адамдар атаның рұқсатынсыз үйді бұзып, орнына мектеп салады. Сөйтіп, атаның қазір тұрып жатқан жері, бұрынғы үйінен қалған сарайы. Ата ол кезде ештеңе істей алмады. Бірақ мектеп басшылығы ауысқаннан кейін өзінің жұмысын бастады. Қандай жұмыс? Тез-тез айтшы, мен қорықпай. Ата, біздің мектептегі балаларды өзінің үйшігіне кіргізіп алады. Сосын не болады? Сосын балалар шықпайды. Із-түссіз жоғалып кетеді. Ата мектептен өшін солай алады. Мұғалімдер неге жұмыстан шығарып қуып жібермейді? Мұғалімдер атаның бұл әңгімесін білмейді. Бұны білетін тек қана мен және сен. Мағжан, Әділ, орындарыңа отырыңдар. Кешіріңіз, апай. Айтпақшы, қазір қай сабақ? Әдебиет пе, қазақ тілі ме, сондай? Кубок осы жерде жоғалды. Топырақ. Кім болуы мүмкін, а? Ұрлағаны қоймай, еденді ластап кеткенін қарашы. Тоқта. Не жүрісің мынау? Топырақ-топырақ болып, тазалап жүрмейсің бе? Бір өзің мектепті ластап. Осы жерді ғой, біле білсеңдер, аналарың мен жасты адам жуады. Кешіріңіз, апай. Кешіріңіз дейді. Біле білсең жігіттің ұқыптылығын, мұна аяқ киімінің тазалығына білуге болады. Барындар сабақтарға, бар! Бір өз топырақ болып, бүкіл мектеп тыластап жүрсің ғырш. Бір өзі? Топырақ.
Қап мұна ная, мені алдап кеткенің қырыш. Қазір мен саған көрсетем. Мағжан, жайма сенікі? Мен күреспен айналысатынды білесің ғой. Сәл болмағанда баспен қадап тастай жазадым. Ойнап жатырмын. Мұнда жылды мекенді қайдан білем? Қорқып еттің ғой. Ей, сен спортшы емессің бе, неге қорқып жатырсың? Спортшылардың да жаны бар ғой. Спортшы. Барсаңшы күрес салына. Мә, оны ұмытып кетіппін ғой. Ескерткенің дұрыс болды. Жүр барып қайтайық. Жоқ, мен ол жақты істеймін. Одан да әйгерімді тауып алып, үшеміз бірге үйге қайтайық. Ол жаққа барсам, қазір ағай қайтадан қатыс деп жалынды. Жарайды. Әділ, байқап жүр. Ата көріп қоймасын. Атаның үшеуіне бала кірмегеніне біраз болып қалды. Сәлеметсіз бе? Тұрма! Ербол, дұрыстап лақтыр! Тұрма, тұрма! Саламат, сұлағай! Саламат ба? Мен жаңадан келген оқушы едім. Күреске жалыссам бола ма? Спортқа қатысып пен өзім? Иә, 400 шоқылданғаным. А, сен жайлы. Рүстем Маратұлдан естіген сияқтымын. Жарайды барып, киімімді ауыстырып кел. 10 минуттан кейін бастаймыз жаттығуды. А, рахмет ағай. Жарайды. Тұрма, тұрма, жалғастырамыз. Ербол! Не үшін келдің? Қалай ойлайсың? Таяғы жеусін шығарды. Көреміз, кім таяғы жейтін. Ал, балалар. Сендерге айтар жаңалығым бар. Бүгін қалалық жарысқа мектебіміздің атынан баратын спортшы іріктейтін боламыз. Кім үздік өнер көрсетеді, сол жарысқа барады. Түсінікті ғой? Айтпақшы. Әділ кел. Біздің қатарымызға бүгін жаңадан спортшы келді. Есімі Әділ. 4 жыл күреске қатысқан, сендердің басты қарсыластарың десемде болады. Тез достасып бететін шығарсыңдар деп ойлайым. Жарайды тұрауы. Ал, жаттығуды бастаймыз. Оңға. Жүгіреміз. Бетті, бетті.
кеттік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі. Кеттік, кеттік. Кеттік, яс. Адам жеңе де жеңіле де білу керек. Жандос, ағыл сөздерін қазір айтпай қойшы. Біле білсең, мен сенің кесіріңе отылып қалдым. Неге мен үшін? Сен қаттай қалып, мен ойымды бөлдің. Мен саған қарай беремін деп, жеңіліп қалдым. Дияс, сен қолда көрсет деген соң ғана келіп, сені уайымда отырдың. Қатты қолдап қойсам, кешір. Досым, мұның дұрыс болмады. Неге сон жалықты барғың келет жарысқа? Екі жыл қатарынан бардың ғо? Басқалар да барсын. Керемет үштіктен шықып кетем десең уайымдама. Әзірше шықпайсың. Бірақ келесі жолы ұтылып қалсың. Керемет үштігіміз керемет. Екілік болайын деп отыр. Сен түсінбейсің. Мен жарысқа барып, алтын кубок алғым келеді. Ол алтын кубокты не істейсің? Мен кубок жинаған жақсы көрем. Оның барлығын жинап не істейсің? Темірге өткізіп жібересің бе? Одан да кітапта кубокқа толы білімді жинасаңшы. Ой, Жандос. Осындай ақылды сөздеріңді қазір айтпай қойсаң болмай ма? Кубок жинағанды жақсы көрем де. Дияс? Бері келші. Ау, не олып қалды бай? Екеміз менің кабинетіме барып сөйлесек, е? Жүр. Жүр, жүр, жүр. Жігіттер, мағжанды көрмедің керме? Мағжан қайда кетіп қалған? Кететін айтпай кеткеніңіз? Мағжанды көрмедің бе? Бір бұрса чипсы жеп отырған шығар. Дияс. Егер алсаң, айта сал. Мен саған ұрыспаймын.
Ата-анаңды мектепке шақырмайым. Апай, мен ол кубокты не қыламын? Сен кубок жинағанды жақсы көрем деп едің ғой. Ой, апай, мен күрестен алған кубоктарды жинаған жақсы көрем. Мектептің кубогын не істеймін? Шынымен де бір-бұрышта тұрып, чипсы жеп отырмай екен. Қызығы осы бала. Ана бала неге жанталасып жүгіріп жүр? Ата Мағжанды қинап жатыр деп жүгіріп кетті. Ата? Керісінше Мағжан атаны қинап жатқан шығар. Әділ? Апай, тезірек атаның қоймасына барыңыздар, Мағжанды қинап жатыр. Ата? Диас, мойындаш. Алдың ба? Апай, мен алмадым. Апай, ата Мағжан далада қинап жатыр, тезірек жүріңіздерші. Не түсінбедім, не үшін? Ой, жүріңіздерші, қазір барлығын өз көзіңізбен көресіз. Соңына дейін айтып бермей қойын. Иә? Өзіңіз көріп аларсыз. Аты Титаник. Титаник? Иә. Мұнда не болып жатыр? Шай ішіп отырмыз. Сіздер де шай ішуге келдіңіздер ме? Мағжанның сөмкесі неге есіктің алдында тұр? Ол... Ата, көмектесі жүрейін. Ой, рахмет. Өзім ақырғыземін ғой. Ата, көмектесім. Өз жарай дендіше. Әкеңіз. Онда сіз бізді күні бойы неге аңдыдыңыз? Аңдығын? Мен ешкімді де аңдыған жоқпын. Мен өз шаруаммен айналысып жүрдім. Я, аула сыпырдым, гүлдерге су құйдым, шеге қақтым. Енді мен қай жерде жүрсем, өзім ғой қайта-қайта сол жерге келе берген. Я? Айтпақшы, Ақмарал Жанатқызы, сіз сұрағандай, анау кубок тұратын үстелді жөндеп қойдым. Мен өзім айтқандар, сен өзім ұмытып кетіппін ғой. Болады, болады. Адамның қандай екенін сыртынан, болмаса біреуден естіп білуге болмайды екен. Оны тек өзімен тілдесіп қана білуге болады. Ал сыртынан қарап, ой түйу қателік. Көмеке асығайық, адамның жасымайық.
жақсылық жасайыз. Достарым, болайық мейірімді, болайық қайырымды, жақсылық жасайыз.